Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Сіздер Асыл Арна телеарнасының эфирінен жарты сағат бағдарламасын көріп отырсыздар. Бүгін біздің студиямыздың қадірлі қонағы қазақ футболының ардагері, тәуелсіз Қазақстанның футбол құрамасының ең алғашқы капитаны Асқар Қожаберген мырза. Асқар аға, қош келдіңіз студиямызға. Ассалаумағалейкум. Көңіліңіз қалайға? Жақсы, бәрі. Осы қазіргі көтеріліп келе жатқан, халықтың ойынан шығып келе жатқан нағыз қазақ телеарнасына шақырғандарыңызға алғыс айтамын. Рахмет аға. Аға, сіз жаңа таныстырғанымдай, тәуелсіз Қазақстанның ұлттық құрамасын ең алғашқы болып капитандық белгімен алаңға, жасыл алаңға алып шыққан азаматсыз. Сол сәттер есіңізде ме жалпы? Бір қандай сезімдерде болдыңыз? Әрине есте қалды, өйткені бір жай жағдай емес болды. Мүмкін көбісін кейін, біраз уақыт өткеннен кейін терең түсіндім. Ал бұл капитан ғып таңдағаны, естеріңізде болса, 1991 жылы әлі одақтың чемпионаты өтіп жүрген. Біз Қайратпенен өзде одақтың бірінші лигасында ойнап жүрдік. 92 жылға әр мемлекет өзінің тәуелсіздігін алса да, 92 жылға барлығы одақ чемпионатын дайындалып жатқан. Жаңа оқу жаттығу жиындарын бастап кеткенбіз қыста. Бірақ сол қыста қаңтар, ақпандарда барлық мемлекеттер ТМД-ның мемлекеттері әрқайсысы өзінің чемпионатын өткіземіз деп ойға келген, сонда шешім шықты. Сондықтан Қазақстанда өзінің тәуелсіздік бірінші чемпионатын өткізуге мәжбүр болды. Ал біз команданы уже жасақтап қойғанбыз, Қазақстанның өте тәжірибелі ойыншыларыменен. Сондықтан сол құраммен біз бірінші чемпионатты бастап кеттік. Әрине, қалған облыс орталықтарының командалары өмір бойы екінші лигада ойнап жүрген, деңгейлері аса жетіңкіремейді Қайратқа. Сондықтан біз сол бірінші чемпионатты бір аяқпен ұттық деп сетте болады. Басынан аяғына дейін чемпионатты да, кубокты да үлкен басымдықпен барлық командаларды ұтып, бірінші чемпион да болдық, бірінші кубок иегері болдық. Енді өзіміздің тәуелсіз чемпионатты бастағаннан кейін, чемпионаттың алдында Қайраттың әр маусымның алдында капитандарды таңдайды ғой. Сонда енді Бердеев пен Байсейітовтің Құрбан Бердеев, иә. Бақтияр Байсейітов бас бапкер болды, Құрбан Бердеев көмекшісі болған. Солардың шешімімен тәжірибелі ойыншылар да болды көп. Масудов, Волгин, Салимов, Найдовский сияқты. Солардың ішінен өздері екеуі шешіп, бірақ сол тәжірибелі ойыншылармен келісіп, ақылдасып, мен капитан ғып таңдады. Бұл Қайратқа? Қайратқа, иә. Сол бір ай ма, екі ай ма өтпей, енді ұлттық құрамды жасақтау керек. Әрине, ең мықты бапкерлер басқару керек, Қазақстанның мықты ойыншылары сапына кіру керек. Ал біз жаңағы алдында айтқандай, сол кезде Қайратта ең тәжірибелі ойыншылар, ең мықты ойыншылар ойнап жүрген болады. Сондықтан негізі қылып Қайраттың құрамыменен біраз белгілі ойыншылар басқа облыстардан бірен сараннан қосып, сөйтіп ұлттық құрамды жасақтаған. Ол ұлттық құрам сол кезде Орта Азия кубогы бір тағайындалған, біздің Орта Азияның 5 мемлекеті өздері бір сондай турнир өткізді. Сол турнирдің алдында енді команда жасақтағаннан кейін енді ұлттық құрамға да капитан таңдау керек. Енді ол кезде уже ешқандай менің ойымша
ешкімде ешқандай жаңағы сұрақ болған жоқ. Қайраттың капитаны, негізі ұлттық құрамның негізі Қайраттың құрамы болса, капитаны да Қайраттың капитаны болу керек деп. Бірақ сонда да официальный өздері таңдады. Қандай сезімде болдыңыз? Бір матчқа кәдімгі бірінші болып шығу, кәдімгі басқа құраманың капитанымен қол алысу деген сияқты. Сол сәттер есіңізде ме? Әрине, бірінші ойын әлі есімде, 92 жылы 1 маусым күні өзіміздің Алматыдағы орталық стадионда Түркменстан командасы болды. Сол ойынға капитан болып шықтым. Енді ол кезде әрине сезініп тұрдым мен тарихқа кіріп жатқан. Өйткені ұлттық құрамның мынау бір официальный ойындағы жалау бірінші рет көтеріліп тұрған. Соны көтеріп тұрған мен екенімді өзім ішімнен сезініп, әрине үлкен мақтанышта болдым. Оның үстіне жанкүйерлердің арасында әкем отырған. Сол әкемнің бір кезде осы футболға алып келген ойында арманында болған шығар, өстіп балам көтерілсе екен деп. Соның бір шетінен әкемнің ойынан шыққанына да мақтанышта болдым. Оның үстінен біз ол ойынды 1-0 ұттық. Аға, сол уақыттар туралы айтып беріңізші, бір енді сол кездердегі бір инфрақұрылым жайлы, бір алаң, ойынның сапасы туралы, бір сол кезбен осы қазіргі жылдарды бір ойша салыстыра аласыз ба? Әрине, салыстыруға болады. Менің ойымша, одақ кезіндегі Совет одағының чемпионаты Европадағы ең бір мықты чемпионаттардың бірі болған. Сондықтан... Бұны қалай білеміз, қалай дәлелдейміз бұл ойды? Мысалы, біздің ұлттық құрам, СССР-дің ұлттық құрам барлық үлкен турнирларға қатысып жүрді. Европа кубоктарын ұтып жүрді. Кезінде білесіздер, олимпиаданы да 2 рет ұтқан, Европаны да ұтқан. Динамо Тбилиси, Динамо Киев сияқты командалар Европа кубоктарын да ұтқан. Содан да еврокубоктарындағы ойындардан ақ деңгейді көруге болады ғой. Мысалы енді әрине ана Германия, Испания, Англия, Италия соларға кішкене жетпей жүрген, бірақ солардың деңгейіне жете қабыл болды. Жетердей болған. Ол мен ойымша көбінесе мына Совет одағы кезіндегі бапкерлердің бүкіл вообще футболдың, спорттың дамытудағы методикасы Европадағы ең бір алғыр методикалар болатын. Өйткені есіңізде болса, кейінірек мысалы мына Марчелло Липпи. Ювентусты талай Италияда чемпиондыққа әкелді. 2006 жылғы әлем чемпионы. Ұлттық құрам әлем чемпионы қылды. Кейін бір интервьюында сол кісі айтып отыр, мен бапкерлік карьерім бастаған кезде, мен Лобановскийдің методикасын бастаған деп. Негізгі сұрағыма қайта оралайықшы, сол сіз жаңағы айтып отырған капитандық төсбелгімен шыққан тәуелсіздіктің ең алғашқы жылдарымен қазіргі кезде бір ойша салыстырып өтіңізші, бір жүгіртіп өтіңізші. Біздің кезде мына инфрақұрылым біраз нашарлау болды. Тек мықты командаларда ғана бір жалғыз базаларында бір полясы, орталық стадионда бір полясы сол ғана болатын. Мысалы, жасөспірімдерде мынандай болған жоқ қой. Искусственный полялар, қазіргідей базалар болған жоқ болатын. Соның өзінде де қандай ойыншылар өсіп апты. Сол мен ойымша, біріншіден жаңа методика, бапкерлердің мықтылығы. Екіншіден ең бір маңыздыларының бірі, ол кезде мысалы жасөспірім футболға барса, одан басқа оны қызықтыратын, еліктіретін басқа жаңағы қазіргідей телевидение, компьютер,
кинотеатрлар, торговый центрлар, ондай ештеңе болған жоқ. Аға, кешіріңіз, сөзіңізді бөлейін. Жаңа инфрақұрылым сәл өте нашарлау болды дедіңіз ғой енді. Бұл қалай сонда? Бір доп жетіспеді ма? Алаң сапасы өте нашар болды ма? Бір футболка, шортилар нашар болды ма? Не, бұны қалай түсіндіреміз? 8-ші сыныпты бітіргеннен кейін осында спорт интернатқа келдім. Ол спорт интернат Қазақстандағы ең мықты спорт интернат болған. Бүкіл облыстардан мықтыларын сол жерге жинайтын. Соның өзінде де сол спорт интернаттың жаңағы доптарды жетіспейтін, киім туралы мынау тренировка жаттығуға киетін киімді әлбетте өзің аласың. Ол деген бәрі бірдей алмайды. Әрқайсы әртүрлі өзіне ұнағанын алады. Тек ойын ана формалар ғана болады. Содан біз мына Тимирязева Байзаковада болған интернат. Өзінің алаңы жоқ. Сондықтан біз күніне екі жаттығу. Таң ата тұра салып автобусқа отырдық та, мына Центральный стадионның кішкентай коробкасы бар болған. Сол жерде қарда жаттығатынбыз. Кейде анау погранучилищеге апаратын, қалада қай жерде әйтеуір алаң берсе, соған күніне екі рет барып тұратынбыз. Ал ұлттық құрамада ше, осындай жағдайлар кездесті ме? Бір доптың нашарлығы, алаң сапасы, жаңа өзіңіз айтып отырған формалардың ала-құлалығы сияқты бір қиын сәттер болды ма ұлттық құрамада? Бастапқы уақыттарда әрине ондай болды. Мысалы, әлі есімде 95-ші жылы Азия құрылғанда Кубок Азияға қатыстық біз. Сол құраммен Катарға барып ойнадық. Шілде кезінде. Шілде кезінде ояқта білесіз, 50 градустай ыстық. Ылғалдылығы өте жоғары. Ал біздің жаңағы формамыз ескі. Бұл ескі болғанда андай қалың материалдан жасалған. Майкамызда, шортымызда, гетерімізде бәрі. Біз ойынның алдындағы жаттығуға шыққан кезде бір 10 минуттың ішінде біздің жаңа формамыз, бүкіл формамыз терден су болып кетті. Ол ауырлады. Сондықтан бізге қосымша бір 4-5 килограмм тағы қосылды денелерімізге. Сондай жағдайлар болды. Біз мысалы бастаған кезде бәрімізде бірдей форма бәрі болған жоқ. Ұлттық құраммен де бастаған кезде. Әркім өзінің формасын тренировка жасайтын. Ойынға ғана бірдеймен шығамыз. Кейінгі кезде оның бәрі жойылды. Жаттығуға команда шықса, бәрі бірдей киіммен болу керек. Қазіргі футболда дегенмен бір ақша көп деп айтып жатады. Осы сол сіздер ойнап жүрген 90-шы жылдар, жаңағы сіз айтып отырған 95-ші жылдары да сіздің бір қалтаңызға түскеніміз емес, бір жалақыларыңыз көп болды ма? Қазіргімен салыстыра аласыз ба соны? Салыстыруға келмейтін сияқты. Өйткені енді ол кезде біздің өмірдегі керекті заттарға талабымыз қазіргідей болған жоқ. Қазір әлбетте бәрі ең мықты телефон алу керек, ең мықты машина алу керек, ең қымбатты бағалы жерде демалу керек, бутсыларды сатып алу керек. Бізде ондай талап көп болған жоқ. Бізде ең керегі ғана. Сондықтан басында бір айтқаныңыздай, біздің кезіміздегі ойыншылар мен қазіргі кездегі ойыншылардың айырмашылығы, біз мысалы өзімізді тек футболда көрдік. Басқа ештеңе керек жоқ болды. Сондықтан футболға бәр күшімізді, бәр уақытымызды жіберіп отырдық. Қазіргілердің сабылазын дейді ғой, сондай нелер көп та. Сондықтан олардың уақыты да кішкене шашылады, күштері де кішкене шашылады, әр нәрсені үлгеріп қаламын деп ойлап. Сондықтан профессионалдық жағынан біздің кезіміздегі футболшылардың футболға деген көзқарасы жоғары болған. Сондықтан деңгейлері де жоғары болды.
Қазіргілерді? Қазіргілерді. Демек, жалақының аз болуы футболды жақсы ойнауға кедергі емес дейсіз ғой, осындай көзқарас шыға ма? Біздің кезімізде оны ойламайтынсың. Қазіргі кезде оны ойламасаң болмайды. Бәрібір футбол мысалы, қазіргі кезде ойыншыларға $100 беріп, сол $100 ойнайсың десе, біз футболшылар жинай алмай қаламыз. Ал сіздер шығатын ба едіңіздер? Бәрібір заман өзгеріп кетті ғой. Салыстыру өте қиын әр заманды. Мысалы, қазіргі ең талапты деген ойыншыларды мысалы, біздің заманымызға апара салсақ, Смаков, Нұрдәулетов, Балтиев сияқтылар. Олар да біздің деңгейімізде ойын көрсетеді. Бірақ ондайлар қазіргі кезде бірен-саран. Қазіргі кезде қанша біз айтатын болсақ та, ақша жағы көбінесе бірінші орынға шығып кетеді. Материалдық жаңағы талаптары. Жақсы аға, тарихтан енді қазіргі кезге ойыссақ ақырындап. Осы біздің баспасөзде, кейбір интернет порталдардағы бір әлеуметтік желілерде осы футбол жиі талқыланатын тақырыптардың бірі ғой. Біздің ұлттық құрамамыз ойнаған сайын, ойнап жеңіліске кейбір сәттерде ұшыраған сайын айтылатын бір сөз бар. Осы ұлттық құрамада 11 қазақ ойыншысы шықса, жеңер едік деген бір сыңайдағы пікір бар. Осыған келісесіз ба сіз? Келісу қиын. Мысалы, мен... Енді сіз кәдімгі профессионал спортшысыз ғой? Бағана айтқандай, әр тендің, әр мемлекеті өздерінің біріншіліктерін бастаған кезде ұлттық құрамдарды жасақталып, ұлттық құрамдарды ойнап. Мысалы, сонда көп әңгіме шығатын. Мысалы, неге Грузияда 11 грузин табады, бізді Қазақстан одан да үлкен, 11 қазақ табылмайды. Неге Арменияда 11 армян табылады, Украинада 11 украин табылады. Былай қарап отырсақ, біздің мемлекет оларға қарағанда көп ұлтты ғой. Бізде содан кейін көп ұлтты болғаннан кейін демократияда кішкене жоғары дамыған. Сондықтан біз мысалы жақсы орыс ойыншысын командаға алмай, тек қазақ алсақ, мысалы жаңағылардың бұл бір демократиялық принциптерге қайшы ғой демек. Дұрыс айтасыз. Бірақ енді 11 қазақ әрине табылады. Егер тек соны қол нетіп, негізіне қойып, жасақтау керек болса. Бірақ профессионалдық тұрғыдан іріктелген кезде басқа ұлттың ойыншылары да қазақ жігіттерден кем емес дейсіз ғой демек. Кептепті кейбір жағдайда жоғары демек. Спорттық принцип не жоғалады. Дұрыс, ұлттық құраманы іріктеген кезде спорттық принциптер негізінде жасақталу керек қой демек. Қазақтар көбінесе ауылда тұрды. Қазір ғой ол урбанизация, қазақтардың қалаға көбірек шоғырланып жатқан. Сондықтан ол кездерде қалада басқа ұлттардың өкілдері көп болғаннан кейін қазақтар аз болды. Қайратталсақ. Ол 60-шы жылдардан бастап Тимур Сегізбаев қана ойнады. 70-ші жылдары Байшақ пен Ардабаев ойнады. Дәл осы ойыңызды жалғастыратын сұрақ қойғым келіп отыр. Осы жаңағыда айтқандай, кейде журналистер де жазып жатады. Осы футбол қазаққа тән емес ойын деген де пікір бар. Осы кәдімгі футболшы, кәсіби спортшы ретінде не айтасыз осындай пікірге? Біз сол бокс, күрес, жаңағы күшке салатын ойындарды ғана бізде жақсы дамыған, соған біздің болмысымыз да келеді деген сияқты пікірлер бар. Әрине, ежелден келе жатқан қазақ жауынгер халқы. Әрине, сондықтан бокс, күреске мүмкін біздің өзіміздің табиғатымыз көбірек бейімделген. Ол, мысалы, бұрынғы жауынгер кездерінде де бұл күрес, төбелес деген бірге жүрген ғой. Соған қарасаң, мұжтар астында да көбірек бейімделген. Бірақ футбол деген
біздің мемлекеттен былай тарихи уақыт алсақ жайырақ шығып отыр ғой. Сондықтан біріншіден қазақтардың қалаларда аз болғандығынан мен ойымша өйтіп айтуға болмайтын сияқты қазақ футболға бейімделмеген. Жаңа аға өзіңіз де айтып отырсыз ғой, бізде бұрынғы мен қазіргі кезді салыстыра алмаймыз. Қазір бізде инфрақұрылым да дамып кетті, бізде тамаша стадиондар да бар, қаржылық мәселелер де шешілді. Дегенмен біздің футболдың ілгерілеуіне әлі де қандай кедергілер болып тұр? Не жетіспей жатыр? Кезінде мынау Совет одағы құлдырап тарағаннан кейін бір тарихи уақыт болды, 10 жылдай. Өмірдің бәрі құлдырап кетті ғой. Сол кезде мысалы талай бапкерлер базарларға кетті. Сол кезде біз бір поколениені жоғалтылдық. Осы футболшылардың, спортшылардың былай жалпы алғанда бір поколениені жоғалтылдық. Оның бәрін қайтадан орнына қою үшін қайтадан уақыт керек болды. Қазіргі заманда қарап отырсаңыз, мынау федерацияның жұмысы кішкене нығайғаннан кейін мына Испания мен Германия мен Италия мен қазір тығыз қатынастамыз. Солардың программалары мен қазір мына футбол орталықтарын ашты. Барлық қалаларда жаңағы футбол базаларында көп футбол алаңдарын салып жатыр. Оның нәтижесін біз көруіміз үшін тағы уақыт керек. Қанша уақыт? Бапкер ретінде сіздің есептеуіңіз бойынша. Енді бір Қазақстанды мықты бір футбол ел деп санау үшін кемінде 10 жыл керек шығар. Ол ұлттық құрам үшін. Ал клубтық деңгейде біз былтырғы Астананың мысалын көріп отырмыз. Шахтердің мысалы. Бір қалада, мысалы, бір клубта егер қаржы болса, жақсы ойыншыларды, легионерлерді алып, Қазақстанның жақсы ойыншыларын жинап, бір жерде көтеруге болады. Соны мысалын біз көріп отырмыз. Ал ұлттық құрам деңгейінде уақыт керек. Демек, клубтарымыз дамып бастады, ұлттық құрама сосын дамиды ғой. Иә. Өйткені өзіміздің түлектер көтеріліп, солардың деңгейі жоғарыға дейін көтерілу керек. Жақсы. Осы белгілі спорт журналисті қаламгер ағамыз Несіп Жүнісбайұлының бір сөзі бар. Футбол ол ақылдағыны аяққа түсіріп ойнайтын өнер дейді. Футбол дегеніміз енді бір тек қана ерсіл қартылы жүгіре беру, 12 жігіттің допқа таласуы емес қой бұл. Біз қаншалықты футболды ақылды ойнауды үйрендік? Мен мүмкін өз уақытымды көбірек мақтай беретін шығармын. Біздің кезімізде өте ойшыл сондай профессорлар көбірек болған. Қазір олар аз. Кейінгі кезде көбінесе мына жаңа методикаларды меңгергеннен кейін көбінесе мына физикаға мән береді. Мән бергенде физиканы басқа методикамен, бұрынғы біздің кезімізде жаңағы 2 сағаттан жүгірте бермейді қазір. Методикалар өзгерді, технологиялар өзгерді. Жаңа Несіп ағамыздың айтқандай, біздің кезімізде анекдот жүретін. Бұл саған шахмат емес, баспен ойнау керек деп. Сондықтан әрине ой әлбетте керек. Қазір мысал неше түрлі тактикалар бар. Әр команда, әр ұлттық құрамның өзінің бір тәсілдері, тактикалары бар. Солардың бәріне төтеп беру үшін, мысалы өзіңдей бір жеңіске жетісу үшін тек күш жігерге салмайсың ғой.
күш жігерге салып жүгіре беретін болсаң, ол физикалық тұрғыдан ойыншыларды, спортшыларды көтеру оңай. Демек, сіздің ойыңызды дұрыс түсінсем, сол 90-шы жылдармен салыстырғанда, қазір ойлы футбол бір пас мәдениеті азырақ дейсі ғой. Дұрыс түсіндің ба пікіріңізді? Мен былай күрделі жағынан алған кезде, бұрынғы ойыншылардың жағы, именно осы ойменен жеңіске жететін тәсілдері көбірек болған, тереңірек болған қазіргі жағында. Бәрекелді, өте жақсы. Аға, сіз талай қазақ жігіттеріне бапкер болдыңыз, аға болдыңыз. Бапкер ретінде де талай жетістіктерге жеттіңіз. Сұрайын дегенім, қазақ жастарының қандай кемшіліктері түзелгенін қалар едіңіз? Біріншіден, әрине, әр атана өзінің баласын қандай салаға берсін, спорт болсын, музыка болсын, әрине, біріншіден ойы азамат болса екен. Сондықтан, мына қазіргі жастарға көбінесе менде өзім бапкер болып жүргенде айтатын, футбол ертең бітіп қалады. Біріншіден сен азамат болуың керек. Футболшы емес, біріншіден азамат болуың керек. Егер сен мықты азамат болсаң, сен өз алдыңа үлкен мақсаттар қоясың. Соған жетісуге тырысасың. Сондықтан сен мықты футболист боласың онда. Сондықтан бірінші талап әрине азаматтық. Екіншіден әрине қазіргі жастарға көбінесе үлкен кісілер де айтатын қазақылық, имандылық дейді. Оған енді әрқайсысы өз бетімен, өз ойымен жетеді. Біздің жігіттердің, спортшылардың болсын, басқа да болсын, өзге елдің спортшыларынан артық және кем тұстары бір кемшіліктеріміз бойымыздағы. Қайсы деп айтар едіңіз? Біздің командаларға жасөспірімдерден бастап турнирлік тәжірибе жетіспейді. Мықты турнирлер жетіспейді бізге. Өйткені, мысал, Европаны алып отырсақ, олар өздерінің чемпионаттары деп, әр команның өзінің жаңағы жасөспірімдері бар ғой. Солардың арасындағы жарыстың өзі тартыс түседі. Содан кейін оларда мүмкіншілік бар. Мысалы, маусым бойы бір 50-60 ойын өткізу. Ол ойындардың деңгейін бәрі жоғары. Неғұрлым ойынның, турнирдің деңгейі жоғары болса, соғұрлым ойыншылардың тәжірибесі де өседі. Мысалы, мынандай стрессовый нелерге дайын болады командалар. Біз мына ұлттық құрамды алсақ та, Еуропа кубогында ойнап жүрген талай мысалдар болды ғой. Иә. Соңғы минуттарда жіберіп қоямыз. Мына басында жақсы қысым көрсетіп, бір төтеп беріп жатсақ, аналар өздерін күштерін көп етеп атса, біз соған дайын болмаймыз. Солардың бәрі мына турнирдік тәжірибе. Аға, спорт дегеніміз енді деннің саулығы ғой. Денсаулық аманат деп айтып жатамыз. Осы кейде осы аманатымыздың, денсаулығымыздың бір қадірін білмей жататын сияқтымыз. Ол жалпы қазақтарға, қазақ жастарына байланысты айтып отырған ойым. Осы денсаулықты күту жөнінде бір қазаққа, біздің отандастарымызға, қазақстандықтарға кәсіби спортшы ретінде нені насихаттар едіңіз? Жоғары деңгейде кәсіби спорт менің ойымша адамға денсаулық қоспайды. Өйткені өте көп күш жігерің кетеді. Жаңағы нервный системаң қандай стресстерге төзеді. Жыл сайын сыртта жүресің, үйдің тамағын емес, үйдің балашағыңды көрмейсің. Оның бәрі жиналып келген кезде қандай көмек көрсете алады адамның денсаулығына. Ол тек денсаулығын алатын сияқты. Былай
адам өзінің денсаулығы мықты болу үшін мына кәдімгі жалпы спорт бар ғой, жүгіру, тренажерный зал, оларды неғұрлым үзбей істесең, әрине ол денсаулыққа көмегі өте көп. Аға, неден қорқасыз сіз? Ешқашан да ойланбаппын. Көп сол белгілі жағындар, спортшылар, әртістер мүмкін мына қазақшасын қалай айтсам, невостребованность деп, керек болмай қаласың ғой. Содан қорқатын сияқты. Өйткені спортшыда мысалы өнер жағындағы адамдарды өмір бойы тек бір салада жүреді да, егер өз саласында бір кезде керексіз болып қалса, басқа істерге бейімделмегенден бірталай әрине өзін өте қиын сезінесің. Неге қарап бір қуанасыз сіз? Кішкене жасырақ кездегі сезімдерім былай есімде жоқ, кейін кезде балаларымның өскенінде, балаларымның бір жетістіктеріне жетіп отқанын, солар қатты қуанғанына, өздерін өздері мақтаныш тұтқанға соны қарап қуанам. Қандай арманыңыз бар? Арман деген көп қой. Арман әрине бала шағам әрқашан аман есен болса екен деп, әкем көп жасаса екен деп, басты арман сол. Ал арманнан басқа алдыға мақсат қою керек, сол мақсатқа жету керек. Рахмет Асқар аға, осылай Асыл арнаның студиясына уақыт бөліп келгеніңізге алғыс айтамыз. Ісіңізге табыс тілейміз, өміріңізге береке тілейміз. Рахмет сізге. Рахмет. Құрметті көрермендер, бізге бөлінген уақыт өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы болған қазақ футболының ардагері, Қазақстан ұлттық құрамасының тұңғыш капитаны Асқар Қожабергенов. Ал біздің сұхбатымыздың жазбаша нұсқасын Республикалық Жас Қазақ газетінің алдағы нөмірлерінен оқи аласыздар. Бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз. Аман сау болыңыздар.